Аида, тебе слово. Рахмет, Наталья. Қайырлы кеш. Бүгінгі келіп түскен ақпараттармен таныстыруды әрі қарай жалғастырамыз. Алдымен аңдатпа. Шамалғандағы апат қанша мәселенің бетін ашты. Бәрің көшен жолында сатыл, бәрің көшен суырда сатыл. Кетір салысы бойынша өткен бүгінгі жиында Алматы облыс әкімінің орынбасары қандай уәде берді? Ұятым ашып, өмір өтірік айтып көрген жоқпын. Өтірік айтпайтын шенеуніктің сөзінше үкімет көпірді қанша уақытта салып бермек? Бүгінгі үкімет отырысында шамалған апаты туралы неге ешкім жақ ашпады? Жол құрылысы туралы баяндама оқыған министр Роман Скляр неге бұл тақырыпты айналып өтті? Ал қайтыс болған жүргізушінің туыстары шенеуніктерге не көп белі? Ешкім келген жоқ. Телеканал ғана келіп болып. Білім министрлігінде тағы да дау. Вице-министр Фатима Жақыпова не нұрлат деп айып тағылды. Сауд Арабиясы кен орындарындағы шабуылдардан кейін елдегі мұнай өндірісін екі есе қысқартты. Бұл текетірес әлемдік мұнай нарығына қандай өзгерістер әкеледі? Қазақстанға әсері қандай? Адам өлімі болған темір жол өткеліндегі апаттан кейін шамалғанда көліктерге көпір салынатын болды. Қайғылы оқиға болған түні халық алдында мәселені талқылауға сөз берген аудан әкімі шамалған тұрғындармен кеңес өткізді. Жиынға облыс әкімдігі мен ұлттық компаниялардың өкілдері де келіпті. Жолайрық көпірдің құрылысы қашан басталып, қандай болатынын әріптесім Жарас Ниязбек біліп келді. Жолаушылар пойызымен автобус соғылған темір жол өткелі апат болмағандай қалыпты жұмыс деп тұр. Машиналарда, пойыздарда зулап өтіп жатыр. Тіпті кептеліс байқалмайды. Себебі полицияның бірнеше экипажы қозғалысты реттеп тұр. Ал шамалғанның орталық бөлігінде халық ағыжығы. Қиылысқа көпір салуды бірнеше жыл бойы сұраған тұрғындар облыс басшыларымен ұлттық компания өкілдерімен кездесіп жатыр. Көкейлерінде көпірден өзге көп сұрақ жиналған. Екпінде де асфальт бар. Байсерге де асфальт бар. Микрофонға таласып сөз алғандардың дені осындай сауал қойды. 60 мың халқы бар ауылда шешілмеген мәселе көп екенін облыс басшылары да естіді. Шағым көп айтылып, сұрақ жиілігінде ауылдың абыройлы ақсақалдары атып тұрып сөзге де килікті. Көп арасынан көлік тығынын қалай азайтса болады дегенге ұсыныстар да айтылды. Мәселе қазір пробкада болып тұрды мәселе. Пробканы жеңілдету үшін мына жерде Титова деген көше бар, айтып жүр. Содан мына Бейсаковтың линияменен келіп тұрып, ана Ауғатаудың үстіне кетсе, міне сол не болады, жаңағы пробка азаяды. Ал ел алдында арым таза жүзім жарық деген облыс әкімінің орынбасары темір жол өткеліне көпір салу туралы бірнеше ұсыныс айтылса да үкімет құптамады дейді. Алматының Алатаудан 9 жыл басқарғанда талай күрделі мәселені шешкенбіз деген Бағдат Мәнзоров көпір салынады деп нақты айтты. Өзім бір хат жібердім, министрмен сөйлестік, министрдің орынбасары премьерге айттық. Әрине бұндай жағдайға жеткізбей жасау керек еді, әттеген ай көп, бірақ енді болар іс болды, бірақ жасалады. Бүгінгіні кеше уәдесін алдық министрдің. Ал бұған дейін өткелге жолайрық салу ұсынысын өкіметке өткізе алмаған Қазавтожол компаниясы да жұмысқа бел шеше кірісіпті. Компания өкілі нағыз кептеліс пен қиындық құрылыс басталғанда болады дейді. Оның айтуынша көпір құрылысы биыл басталмайды. Кеше ғана мен түнде неден келдім? Астанадан ұшып келдім, Нұр Сұлтаннан ұшып келдім. Ол жерде қабылдаған шешім тез уақытта қаражат бөлініп, мына жобасы, проекті жобасы жасалады. Ол проект жобасы 3 ай 4 ай болуы мүмкін. Шамалғандағы қатерлі темір жол өткеліне көпір салу ісі бір орыннан қозғалған сынды. Бірақ ол көпір дәл бұл жерден емес, біз тұрған жерден 600-700 метр қашықта тұрғызылмақ. Жолайрықты мына жерге салуға дәл осы жердегі 70 тұрғын үй кедергі екен. Бірақ тұрғындармен кездескен облыс басшылары да, ұлттық компаниялардың өкілдері де ол құрылыстың қашан басталып, қашан аяқталатынын нақты айтпады. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіп, Информ бюро, Алматы облысы. Ал жол апатында қаза болған автобус жүргізушісі Нұрғали Тасқалиұлының туыстары басшылар мен әкімдіктегілер көңіл айтып аяқ баспады деп ренжиді. Түрлі ақпарат порталдары мен әлеуметтік желіде материалдық көмек беріп жатыр деген ақпарат жалған дейді. Қаражат пен көмекке зәру емес, біз тек көңіл білдірсе жарар еді деп назын айтты. Ешкім келген жоқ. Телеканал ғана келіп болды. Ақырсында не істеп?
снимать это телевизордан көрсетті, ол жерлет кетті болсын мен. Он ақшада керек жоқ сіздердің, сізге ішінге керек жоқ. Хотя бір көңіл айт, еншешесі бар, пенсиягер. Жаңғыз асырап отқан балай. Ал бүгінгі үкімет отырысында шамалғандағы апат туралы еш кім тіс шарма, тіпті жол құрылысы туралы баяндама оқыған индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Роман Скляр да бұл тақырып жайлы жағашпады. Кешегі көпір салынат деген уәдесімен бұл саладағы мәселе түбегейлі шешіліп десе керек. Алайда министрдің өзі апатты өткелдердің көп екенін жасырмады. В настоящее время на всех проектах, которые мы реализуем, қазіргі таңда 139 республикалық маңызы бар жол мен темір жолдың қиылысы бар. Олардың 76-сы бір деңгейдегі қиылыстар. Әрине, олардың бәрінде де төтенше жағдай қаупі жоғары екен анық. Бірақ оларды дұрыс пайдалана білу керек. Қазір талдап, саралау жұмыстары жүріп жатыр. Төрт азамат Сібір жарасына шалдыққан Жамбыл облысында ешқандай да карантин жарияланбайды. Аймақ басшысы Асқар Мырзахметов еліміздің бас ветеринарлық дәрігер тарапынан ондай нұсқау болған жоқ деп отыр. Ал мал соямын деп осындай сырқат жұқтырған науқастардың жағдайы тәуір. Дәрігерлер оларды бір-екі күнде ауруханадан шығармақ. Дегенмен мұндай келеңсіздікке жол бергендердің жағдайы қиын сияқты. Одан бөлек, енді орын алған жағдайға қарысты қылмыстық іс қозғалып, сол заң аясында тиісті шараларын бәрі атқарылды. Сауд Арабиясы өздерінің мұнай нысандарына жасалған шабуылдардан кейін елдегі мұнай өндірісін екі есе қысқартты. Дрондардың шабуылын йемендік хусит күштері біз жасадық дегенмен, ақыш бұл шабуылдың артында Иран Республикасы тұр деп санайды. Қалай дегенмен бұл текетірес мұнай нарығына үлкен өзгерістер әкеледі дейді сарапшылар. Қазақстанға да алғашқа сері білініп жатыр. Мұндай шабуыл саудтықтардың шұйықтаса да түсіне көрмеген шығында есеп жоқ. Араб елінің ең ірі АПКАИК мұнай өндіруші әрі өңдеуші ұлттық компаниясына 10 дрон келіп жарылған. Тәулігіне 10 миллион баррель бұрғылап келген Саудия мұнай өндірісін бірден 5,7 миллион баррельге түсіріп жіберді. Арабтар шабуылды ирандықтар жасады деп күдіктеніп отыр. Алғашқы тергеу шабуылда қолданылған қарулардың ирандық екенін көрсетеді. Тергеу нәтижелері олар аяқталғаннан кейін бірден жарияланады. Хусилердің айтқан сияқты дрондар Йеменнен шыққан жоқ. Ал ақыш Саудияны кез келген соққыдан қорғауға әзір екенін білдірсе, Ресей президенті Құраннан мысал келтіріп, арабтарға өздерінің С-400 зенитті ракеталық кешенін сатып алуға кеңес берді. В том же священном Коране сказано: Құран кәрімде зорлық-зомбылықтың кезгелген түріне жол берілмейтіндігі айтылады. Тек өздерін қорғау мақсатында болмаса. Біз Сауд Арабиясына көмек беруге дайынбыз. Ол үшін бұл елдің саяси басшылығы дұрыс шешім қабылдаса болды. Ақыш мұнай бағасын қымбаттатпау үшін резервтік қордағы мұнайын экспорттауға әзір екенін мәлімдеді. Алайда баға тұсауланбай тұр. Шикізат өндіруші елдер үшін бұл текетірестің пайдалы тұстары да жоқ емес дейді отандық сарапшылар. Жалпы ішкі өнімге мөлшері 24-25% мұнай секторынан түсіп отыр. Мұнай секторына байланысты секторлармен. Сондықтан әрине мұнайдың бағасы жоғары болған біздің экономикамызға табысы келеді. Бұл негізі теңгенің тұрақтандыруына дағы жол ашады, бірақ ол іске қосылама, қосылмай ма, ол енді біздің ұлттық банктің қолында. Бренд маркалы мұнай Лондон биржасында 19%-ға бірақ күнде қымбаттап $72 жетті. Бағаның бұлай бір күнде құбылуы 1991 жылдан бері тіркелмепті. Алайда бұл қымбатшылық бір күннен кейін 16%-ға төмендеді. Шетелдік сарапшылар мұнай баррелі $100-ға дейін жетуі мүмкін екенін жоққа шығармайды. Себебі өндірісті қалпына келтіруге бір күн емес, бірнеше апта кетуі мүмкін екен. Ерғанат Көпжасар, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы. Ақтөбе облысында жем өзенінің тартылуы нағыз экологиялық апатқа келу мүмкін. Өйткені негізгі бөлігі жауын қар суымен толығатын өзен құрғақшылықтан жойылып барады. Ал тұрғындар сол маңайдағы көп мұнай компанияларының өзен суын емін еркін пайдаланып отыруы жемнің тартылуына келіп отыр дейді. 700-ден астам шақырымды бойлап Каспий теңізіне құятын жем өзені жойылып кету қаупінде. Өзеннің 500-ге жоқ шақырымы Ақтөбе облысының аумағында жатыр.
Бұл жем өзеніне келіп құятын әуле көл деп аталатын су арнасы. Бастау сонау Айрықтаудан бастау алады, 42 шақырым жерді алып жатыр. Алайда жергілікті тұрғындар соңғы 2 жылдан бері бұл сайдың құрғап жатқанын айтады. Бірнеше жылдан бері жауын шашын болмады, тіпті қарда жоқ дейді тұрғындар. Ал жем суының 90% қармен жауын шашыннан жиналса, қалғаны жерасты бұлақ көздерімен толады. Мұғалжар ауданының тұрғыны Сабыржан Құрантайып өзеннің тарлуына аймақтағы мұнай компаниялары мен өндіріс орындарының залалы тиіп жатыр деп есептейді. Метро трубамен де кетіп жатыр, нефтімен бірге су. Қайда кетіп жатыр? Қытайға. Нефті бізді қазір Қытайға тікайдайды ғой. Сонымен де су кетеді ғой. Нефті жалғыз өзі жүрмейді ғой. Енді мына Қытай компаниясы бүкіл мына Қазақ ойыл мына жерме мына Горловтан бастап Байғайынға шейін боровойына установка болады тұр. Жем бойында келдің бәрі. Ал гидротехник маман мұнай компанияларының жерасты суларын пайдаланып отырғандығын жасырмады. Алайда өзеннің құрғап кетуіне бұл себеп емес деп сендірді. Қазақ ойыл компаниясы бар, СНПСі Ақтөбе мұнай газ акционерлік қоғамы бар. Үлкен мекеме екеуі. Олар пайдаланады жерасты суын, техникалық осын ішетін суды екеуінде пайдаланады. Жерасты суын пайдаланады. Мына өзеннің суларын пайдаланып жатқан жоқ. Дәл қазір Ақтөбедегі жем өзені жерасты сулар арқылы ғана сақталып тұрғанын ескерсек, бұл су қорының да болашағы бұлыңғыр болмақ. Өйткені жем бойын жайлаған шетел компаниялары. Тұрғындар тіпті олар көкжиденің суына да қол сұқты дейді. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Шығыс Қазақстан облысында иммуно жетіспеушілік вирусына шалдыққандар көбейіп барады. Соңғы уақытта аты жаман індетті жұқтырғандардың саны ай сайын 30-40 адамға дейін артып отыр. Қауіпті дерттің бұлай таралуына бұрын нашақорлар себеп болса, қазір алдыңғы орынға жыныстық қатынас арқылы таралу шықты деп дәрігерлер дабыл қағуда. Бір ғана Шығыс Қазақстан облысында дәл осы жұқпалы вирусты жұқтырған адамдардың саны 4000-ден асқан. Күннен күнге көбейіп келе жатқан кеселді тоқтату мүлдем мүмкін болмай отыр. Өткен жылы осы науқастарға таратылған тегін дәрілерге 800 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалыпты. Аққалаттылар кейбір емді алған сырқат жандар дұрыс қолданбайтындарын да айтады. Ал ауруы анықталған соң жоқ болып кететіндер де жетерлік. Кейбір адамдарды біз таба алмай жатамыз. Ондай жағдайларда полицияның көмегіне жүгінеміз. Одан да нәтиже шықпай жатады. Өзгелерге әдейі жұқтыратын болса, қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын түсіндіруге тырысамыз. Дәрігерлер адам бойына бір жұқса өмір бойы арылмайтын бұл жұқпалы дерттен қорқудың қажеті жоқ дейді. Қайта керісінше, уақытылы тексеріліп, ауру анықталса тұрақты ем алуға кеңес береді. Сонда ғана вирустың қандағы күші азайып, қоғамда еркін өмір сүруге мүмкіндік тумақ. Отбасын құрып, ел қатарлы еркін жүруге де еш кедергі болмайды. Шығыс Қазақстан облысы еліміздің өзге қалалардың арасында 6-шы орында тұр. Ал осы өңірдің өзінде әсіресе Өскемен менен Алтай қалалары және Глубокое Шымынай қаудандарында ауырған адамдар көп. Жалпы науқастардың 75% 20 менен 39 жас аралығындағы адамдар. Жаңа туған 33 нәрестенің бойынан да осы қауіпті дерт табылған. Шығыста жүрген 150-ге жуық шетелдіктің де қаны таза болмай шығыпты. Бұл жұқпалы індеттің таралуына бірінші жыныстық қатынас, екінші ине себеп, үшінші жолы жүкті әйелдің нәрестесіне жұқтыруы. Алайда одан да аман қалуға болады. Оған шығыстағы қауіпті дертпен ауырған 300-ден астам ананың нәрестелердің аман есен тууы толық дәлел. Жан Болат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Қазақстанда митингтер мен наразылық акциялары бірінен соң бірі өтіп, полиция шерушілерді шетінен ұстай бастағанда президенттікті қолға алған Қасым Жомарт Тоқаев бұдан былай арнайы органдар митингтерге бөгет болмайды деген еді. Тіпті соңғы жолдауында әкімдерге митинг өтетін жерлерді қала ішінен белгілеуді тапсырғанда болатын. Әріптестеріміз президент тапсырмасы қаншалықты орындалып, әкімдер митингке қандай жерлерді белгілегенін анықтап көрген еді. Биыл жаңа Қазақстан тарихында митингтер мен толқулар ең көп өткен жыл. Анылардың бас көтеруі, сайлау көзіндегі толқулар, Қытай зауыттарына қарсылық пен саяси тұтқындарды босату туралы жеке адамдар пикеттермен жалғасты. Алғашында полиция рұқсат етілмеген деп бас көтергендерді шетінен тұтқындап жатса, президент Тоқаевтың тапсырмасынан соң әр қала митингке арнаған алаңдарын дайындады.
Біз қазір Талдықорған қаласындағы Жеңіс саябағында тұрмыз. Дәл осы жерде қалалық мәслихаттың шешімімен митинг пикет өткізуге рұқсат етілген. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша мұндай жиындарды 4 жерде өткізуге болады. Бірі осы Жеңіс саябағы, екіншісі ардагерлер саябағы және Талдықорған қаласына қарасты Өтенай еркін ауылдарындағы екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арналған алаңда халық өз ойын ашық білдіре алады. Ардагерлер саябағы дейді. Ол мысалы қаланың сыртында. Зарядағы не айтып тұрсыз, ол жаққа кім барады? Сол митингке, оны кім барып көреді ол жерде шығатындарға? Ал кейбір қалаларда митинг өтетін жер бұрыннан белгілі болса да наразылық шарасын өткізуге ілуде біреуге ғана рұқсат етілген. Жамбыл облысы тұрғындарының да бейбіт шеру өткізуіне 2016 жылы қалалық мәслихаттың шешімімен екі жер бөлініп берілген. Оның бірі Мамыр Тоғайы болса, екіншісі дәл осы қалалық мәдениет үйінің алды. Мұнда еруілге рұқсат алған ел ішкі наразылығымен талап тілегін айталады. Ал қалалық әкімдік осы үш жылда тек бір рет Иегова куәгерлеріне қарсы наразылық акциясын өткізуге ғана рұқсат берген. Ал Қарағандыда соңғы 2 жылда наразылық шаралары көбейгеннен бе, әйтеуір билік өкілдері халық азаматтық позициясын білдіретін 54 орынды бекітіп қойған. Бұл облыстың қала мен аудандарындағы сандар. Ал Қарағандының өзінде айғай шусыз митингтер 5 орында ұйымдастырылмақ. Ол Майғұдық ықшам ауданындағы Литейщик стадионы, Қали Байжанов атындағы гүлзары, біз тұрған Ленин кинотеатрының арты, Сұрыптау елді мекеніндегі Достық гүлзары мен Пришахтинскідегі жастар үйінің жаны. Айта кету керек, бейбіт ереуілді өткізуге Қарағанды облысының әкімдігіне белсенділерден әлі бірде бір арыз түскен жоқ. Қарағанды облысы ғана емес, президент жолдауынан соң әлі бірде бір қалада рұқсат алынған оппозициялық рингтегі акция өткен жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Самал Қабышева, Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро. Білім министрлігіне қатысты бүгін дау шықты. Өткенде министрліктегі жоғары лауазымды қызметкерлерді сыбайластықпен айыптап, бюджет қаражатын жымқырды дегенді дәлелдемек болған департамент басшысы бұл жолы тағы бір шикіліктің бетін аштым деп отыр. Сөзінше вице-министр Фатима Жақыпова 10 жыл бұрын жазған докторлық диссертациясында плагиаттыққа жол берген. Вот эти вот заливки зеленого цвета, это то те места, которые она копировала дословно, до буквенно. Анар Қайырбекова 258 бетті ғылыми жұмыстың әр бетін ерінбе арнайы бағдарламаның көмегімен плагиаттыққа тексеріп шыққанын айтады. Мұндағы кейбір мәтін ресейлік және қазақстандық авторлардың еңбегінен сөзбе-сөз көшіріліп алынған дейді. Енді вице-министрді біреудің жазғанынан көшірген деп айыптап отыр. Қайырбекова ханым ведомство өкілдеріне деген өкпе жемқорлық жанжалынан бері бар екенін жасырмайды. Не буду скрывать, что да, это послужило основанием, тот конфликт, который произошел между нами. При этом мы с ней никаким образом не контактируем. Ал шетелде іссапарда жүрсе де Жақыпова ханым өзіне тағылған айыптан хабардар екен. Департамент басшысының докторлық дәрежесі жалған деген сөздерін жоққа шығарып, Facebook парақшасына жазба қалдырды. Тіпті ұлттық мемлекеті ғылыми техникалық сараптама орталығына жүгініп, онда плагиаттықтың расталмағанын айтып отыр. Бұрыннан бері Қайырбекова біз туралы жалған ақпаратты таратуда. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты біз туралы ақпаратты қайта-қайта шығарып жатыр. Сондықтан біз сотқа жүгіндік. Біздің арызымыз қазір сотта қарастырылып жатыр. Аталған жағдайды халықаралық дауға балап отырған Анар Қайырбекова сараптаманы қайта жүргізуді талап етіп бас прокуратураға жүгінбекші. Сөзінше білім министрлігіндегі жоғары лауазымды тұлғалардың плагиаттыққа жол бергені жалғыз бұл емес дейді. Қалай дегенмен министрліктегі жанжал әлі де жалғасатын сияқты. Айжан Оралбекқызы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Түркістан облысының Егізқұм ауылы тұрғындары жаңа су құбырының сусыз тұрғанына бірнеше жылдарға жуықтады дейді. Айтуларынша 5 жыл бұрын қосылған құбырдан сары су аққан. Ал қазір сары су да тоқтап қалды. Шардараның Егізқұм ауылындағы 2000-ға жуық халық бюджеттің 200 миллион теңгеден астам қаржысына тартылған су құбыры сусыз қалды деп налып отыр. Бірер ай ғана тамшылап аққаны болмаса, жөнді су берілмеді дегенді айтады. Азғандай су ақты, ол да сары су. Тоқтап қалды. Халқымды шұбырып жаңа көрші ауылдардан тасып жатырмыз. Көлігі барлар көлігімен. Көлік жоқтар ешек арбамен жаяу жалпы каналдан ішіп жатыр. Ол 2014 декабрьде бітті. Содан бері міне қазір 5 жыл өтті. Нәтиже жоқ.
Билік бар мәселе ауылға су берер тазалау құрылғы бұзылғанынан деп отыр. Оның үстінде ауылға газ тарту барысында су құбырының бірнеше жеріне зақым келген. Судың тоқтағанына бар жоғы 4 ай ғана болды дейді. Берді қазанда фильтрді заказ беріп қоғамыз Алматыға. Ертең заказ келсе, осы аптаның көлемінде құдақыласы соңына қарай келеді деген, соған қарай қосамыз құдақыласы. Алайда тұрғындар биліктің айтқан 4 ай дегенімен келіспейді, ал судың тоқтағанына жылға жақындады деп отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информ бюро, Түркістан облысы. Арнау тобының экс-әншісі, суперстар байқауының қатысушысы Жанар Хамитованың нақты неден қайтыс болғаны белгілі болды. Бүгін ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаевтың өзі әншінің өліміне қатысты пікір білдірді. Бұл факт самоубийство, однако оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Мұнда өз-өзіне қол жұмсау дерегі болды. Қарағанды облысында қылмыстық іс қозғалды, соның аясында барлығы тексеріледі. Естеріңізге сала кетейік, кеше ғана Жанар Хамитова көз жұмды деген ақпарат дүйім жұртты абдыратып тастады. 11 жыл үзілістен кейін үлкен сахнаға қайта оралған әншіден жұрт көп үміт күтіп еді. Жанарды жақындары ертең өзінің туған жері Қарқалыда соңғы сапарға шығарып салады. Бүгінге осы ақпараттармен таныстырған Наталья Райм және Аида Боранбай, аман сау болайық. Увидимся завтра в это же время и берегите себя.